Ақтөбеде ломбард қызметкері 18 миллион теңгені жымқырған. Ол клиенттерінің жеке мәліметтерін пайдалану арқылы жалған несие рәсімдеп отырған. Яғни қымбат бағалы заттарды кепілге қойылды деп, құжат рәсімдеп, орнына арзан әшекейлер мен басқа да ұсақ түйек бұйымдарды салып қойған. Тіпті тұрғындар атынан қол қойып отырған. Осылайша 4 ай ішінде кассадан 18 миллион теңгеден астам қаржы жымқырған. Ақтөбе қаласының соты алаяқтық жасаған әйелге 8 жыл жаза кесті. Дегенмен оның кішкентай балалары болғандықтан жазасын 3 жылдан кейін өтей бастайды.